армысыздар көрірмен, вакцина табу жолындағы бәйгеде кімнің озып келе жатқаны қазірден ақ байқалып жатыр оның баршаға қол жетінді болуы не болмауы қызу талқыланып жатқан тақырып бұл арада әлем коронавирустың екінші толқынмен айқасып жатқанда оңтүстік корея үшінші толқынмен күресуді бастап кетті сонда қалай тақырыпты бірге тарқатайық елді есеңгіреткен вирустың қазір нешінші толқыны болып жатыр өзі шыны керек шатасатын болдық біреулер үндеттің бірінші толқыны жалғасып жатыр оның екінші толқыны жоқ деп айтса енді бірі екінші толқыны басталды оның қарқыны біріншісінен әлде қайда зор деген әңгімені таратып әлек ал оңтүстік корея болса қашанда елден ерек сеулда вирустың үшінші толқыны басталған осы да ел билігі хабарлап үлгерді the Korea Herald агенттігінің хабарлауынша кореяның денсаулық сақтау және әлеуметтік қамтамасыз ету министрлігінің өкілі юн Тхе Хо халыққа ресми мәлімдеме жасаған айта кетейін мұнда бүкіл оңтүстік кореяда күнделікті анықталып жатқан науқас саны небәрі үш жүзден қайда жүрсе де көш жүретін оңтүстік корея коронавирустың үшінші толқынымен күресті бүгін 24 ші қарашадан бастап күшейтті тәртіпке келгенде оны бұл жұтпай орындайтын корей халқы барлық талап ережені орындауға кіріскен маска ара қашықтық деп жатамыз енді бір қызықты отырайын осы ара қашықтықты сақтаудың бес түрлі деңгейін анықтап қойған негізі пандемиямен күресте бұл елдің жеткен жетістігіне қызға қарап отырғандар көп ақпан наурызда одан кейін тамызда енді міне қарашада күресін күшейтіп науқас санын асырмай отырған жайы бар алғаш рет пандемия басталғанда оны дергезінде тоқтата білген үздік жүйенің бірі осы кореяның әрекеті оны әлем мойындады сондықтан да болар 51 миллион азаматы бар оңтүстік кореяда науқас саны жыл басынан бері не бары? 31 мыңның ағыр жағы мен бер жағы болды оны білесіздер ешқандай локдаунсыз ақ шектеу шаралардың күшейтіп бақ, осында жетістікке жетіп отыр бұл жұмбақтың шешімі медицина саласының деңгейі мен жұрттың талап ережені орындауында болса керек сіз не айтасыз көрермен ал әлемнің басқа бетінде жағдай қалай болып жатқанынан хабардармыз алысқа бармаяқ көрші мұңайдағы елдерде күніне 20 мың 30 мыңнан науқастыр келіп жатыр біздің елде күнделікті анықталған науқастаны саны 600, 700 ден бір түсіп бір көтеріліп отыр эпид ахуалы алаңдатып отырған өңірлер бар қазір қызыл аймаққа 5 облыс кірген олар шығыс қазақстан павлодар солтүстік қазақстан ақмола облыстары одан кейін сары бас батыс қазақстан облысы мен елорда ілігіп отыр коронавирустың таралуына жол бермеуді бақылап отырған комиссияның кешегі отырысында премьер министр елде эпид ахуал ұшықса ауруханалардың 100% пайыз дайын болуын тапсырды денсаулық сақтау министрлігі бір апта мерзімде дәрі дәрмектің шекті құнын төмендету мақсатында коронавирусқа қарсы препараттардың бағасын реттеу тәртібін өзгеруі тиіс шыны керек жыл басынан бері осы сөздер айтылып келеді әлі тапсырма беріп келеміз мұндай тапсырмалар берілмесе өз бетімен жағдай шешілмейді ме осы президент тапсырма береді премьер министр тапсырма береді одан кейін мұндай тапсырманы шамалы уақыттан кейін тағы естиміз бір айтылған соң шаруа шешіліп жатса ғой шіркін вакцина демекші оны да түртіп өтейін қазір әлемде 170-тен астам вакцина жасалып жатыр ішінен суырылып алға шыққандарын естіп жатырмыз астразенека мен оксфордтың дайындаған препараты ресейлік спутник ви Файзердің жасаған вакциналар әйтеуір жаңалық бетінен түспейтіні рас жаңа жылға дейін бұл вакциналар кең қолданысқа берілеттеген деген ақпар бар тіпті кейбірі бағасын белгілеп те қойған бірақ жағдайын ашар, кедей деген 40 елге вакцина тегін берілетіні соңғы күндері жиі айтылып жүр қалған мемлекеттер вакцинаны сатып алады мәселе оның көлемі мен бағасында болатынға ұқсайды оны енді уақыты келгенде көрерміз айта кетейін бізде вакцина жасаудан қалып жатқан жоқпыз қазақстандық вакциналардың үшінші клиникалық зерттеу сынамасы басталған елдегі шығарылатын препараттың басқа елдердің вакциналарынан кем түспейтіні айтылып жатыр қазір елде арнайы дәрі шығаратын зауыт салынып жатқанын да естіген боларсыздар оның құрылысы аяқталуға шақ қалса керек барлығы ойдағыдай болып жатса жылына 1 миллион доза вакцина жасауға елдің қауқары болады екен лайым солай болсын егер вакцина дайын болып жатса келер жылдан бастап ол да қолға тиер деген үміттеміз ал үндетке қарсы екпе жасау ол өз алдына бөлек әңгіме осымен тақырыпты тамамдайын. пікіріңіз болса атамекен бизнес арнасының ютубтағы парақшасында жазыңыздар аман болайық